ханымдар мен мырзалар, эфирде түнгі студия. Қарсы алыңыздар, Қайрат Әділгерей. Сәлем, сәлем достар, кеш жарық құрметті ұлттық арнаның көрермендері, кеш жарық достар. Эфирде түнгі студия бағдарламасы. Менің әріптестерім Абат Бен және Диана Қырықбай. Іске кірісті. Сәлем, Диана. Сәлем, Қайрат. Қалайсың, өте әдемі болып тұрсың. Рахмет, иә, сіз үшін барлық жағдайды жасадым. Көңіл күйіңді көтерудің амалы ғой. Жарайды, олай болса кешімізді бастайық, бағдарламамызды бастайық. Бүгінгі студиямыздың қонағы, кешіміздің қонағын ортаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Бүгін бізде қонақта бокстан Азияның үш дүркін чемпионы, Рио Олимпиадасының күміс жүлдегері, екінші дәрежелі Барс орденінің иегері Василий Левит мырзаны шақырамын. Тамаша. Қайырлы кеш. Василий, түнгі студияға қош келдіңіз. Қалай жеттіңіз? Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Көңіл күйіңіз қалай? Да, супер. Ты вас увидел, еще лучше стало. Күшті. Сізді көргелі вообще. Қайрат әлде мені? Мені? Или мені? Или оны? Конечно же, девушка. И я? Кайра. Рахмет, өздерін сами. Да. Бәрекелді. Василий Мырза, енді женгіл болу үшін, бағдарламамыз женгіл болу үшін, женгіл өту үшін сізді Вася десем. Да, почему нет, нормально. Жоғалде, Василий. Ну, вам можно Вася. Вася Жан. А мне? Вася Жан, дұрыс е? Вам тем более. Вася Ғали. Вася Бек. Вай, Васеке. Бұл Василий Левит мырза 30-ға толыпты, Левит. Дұрыс па? 30-ға толыпсыз. Дұрыс. Өмір жасын. Құттаймыз, бәрекелді. Сізді шын жүректен құттаймыз. Сізге қарап, 30-да деп айта алмайым. Бір андай 44, 43-те сияқтысыз. Ондай емес пе? Жоқ, академи жапша шығы. Жасы да жақсы екен. Басы бос па негізі? Басы бос па? Саған бәрі сонда басқа ұлтқанда тек бітей деп. Жоқ, мен алдын ала өзімді дайындап алайын дегенім ғой. Не алдайсың сен? Қалай сөйлесейін, егер отбасы болса, бір кішкене өзімді тартып, отбасы жоқ болса кішкене ойнап дегенде. Бәрекелді. Вася, сені шын жүректен 30-ға толған туған күніңмен шын жүректен құттықтаймыз. 24-ші ақпан күні туған күніңе шақырмадың, 30 жасың жасағаныңды білеміз. Туған күнді қалай атап өттің, бізсіз? Я хотел просто вас отключить, у вас телефон. У меня отключен. Да, я постоянно набирал. Мен негізі 24-ші ақпанда қалада болғам, Қазақстанда. Серьезно? Я Казахстанда болдым. Я тоже был в городе. Шахасан мен шпилерін. Да, отметили замечательно, с друзьями, вот как бы небольшой компанией. То есть все по режиму. Все по режиму. В 11 разошлись спать. 30-ға толған қалай екен жалпы? Да, как и в 29, как и в 28, как и в 27. То есть все так же стабильно. Ешқандай айырмашылығы жоқ. Жігіттер негізі Василийді кіргізетін кезде, ай-ай-ай, қарағым, 30-дан асып барам деген өлеңді қою керек еді, иә? Енді асып кетіп тұр ғой 30-дан. Иә. А, иә, дұрыс. Тамаша, Вася, Вася Жан, сені түнгі студияның қызыл кітабына енгізгім келіп отыр. Бізде қызыл кітап деген бар. Ол сирек кездесетін қонақтар, көп көрінбейтін қонақтарды қызыл кітапқа тіркейміз. Сол үшін мына жерде менің қызыл кітабымды алайын. Міне, қызыл, көрдіңіз бе? Для людей же, да? Мынау түсі қызыл, иә. Әрине, адамдарға, адамдарға. Иә, оның ішінде Вася сен де барсың. Қазір мен жазып қояйын.
Вася Левит деп жазып қоямын да, сізді тіркеймін, да? Жерге. Жазуым қандай әдемі, мына жерге қол қойсаңыз. Иә. Смыслов записано, верно? Иә, бәрін өзім қарап шықтым. Қол қойған кезде психотропты кішкенде қолданған жоқпын деп бәрін жазамыз. Бәрекелді. Бәрекелді. Васяға бір құрмет қошеметтеріңіз. Вася, сізді қызыл кітапқа енгіздік. Вася дегенім ерсі көрінетін шығар, сол себепті Василий, қош келдіңіз деген келеді. Кәсіпқой бокс демекші. 16-шы, мына біздің 42-те, 16-шы 42-те. Біздің жерлесіміз Головкин менен Альварестің көптен күткен, әлем күтіп отырған жекпе-жегі болғалы отыр. Жалпы, сен боксшы ретінде бұл жекпе-жекке көзқарасың қандай жалпы? Егер де өзің барсаң, Альваресті қалай құлатар едің? Я до такой степени не фантазировал, как бы я сам повел. Но я думаю, Геннадию это виднее будет, то есть и это бой, большой бой, то есть это уже второй бой, это уже рематч. И мы все ждем, наверное, весь Казахстан ждет, и не только, весь мир ждет. Это действительно будет огромнейшее побоище. И мы, конечно же, ну, по крайней мере, я точно буду проснусь и опять же утром включу телевизор и буду болеть за Геннадия. А может быть и получится по времени, и сам тоже слетаю, то есть в Вегас и посмотрю. Да. Менің бірге алып бармайсың ба? Менде загранпаспорт па? Виза есть. Виза бар. Все, снял. Алып кетесің ба? Да. Бәрекелді. Мына көрермендер бәрі көріп отыр. Куәгер, иә. Василий Левиттен бірге бұйыртса, 16-шы күні 42-те сол жаққа кетеміз. Жалпы, Василий, кәсіпқой боксқа өту өзіңнің ойың бар ма жалпы? Кәсіпқой бокста білесің, ақша көп, танымалдылық тез артады. Жалпы, өстіп жүргенің шаршаған жоқсың ба? Кәсіпқой боксқа кеткің келмей ме? Ну, сейчас у меня как бы есть свои планы, свои мечты, то есть в любительском боксе и есть цели. Ага. И у меня в планах их выполнить, а потом уже, ну, все может быть. А қандай жоспарыңыз бар, мақсатыңыз не? Клип түру? Планы, ну, планы грандиозные, то есть я как бы не любитель это все озвучивать, я обычно люблю делать, а потом уже как бы рассказывать. Спортқа байланысты ғой, спорттан кетпейсіз, жалғастырасыз әрі қарай? Нет, нет, нет. Если здоровье все позволяет, то в любом случае еще минимум года 2-3 буду боксировать. Бокстан кейін кім боласыз, соны айтсаңызшы? Может, ведущим стану, как вы. Мінекей. Вы для меня большой пример, да. Бокстан оралма, сол жақта қала бер. Керек жоқ. Әрбір жүргізушінің қасында өзінің екінші жүргізуші болады. Қасыңызда қандай қызды көріп тұрсыз? Я вас возьму. Мінекей. Диана алып кетуге болады. Андай екінші раунд деген жазуы менен. Өзінің күшті үйде купальниктері бар. Баяғыда алып қойған, семіріп кетіп кие алмай жүр. Жоқ, жалпы енді айтқаныңыз келсін, Вася. Барлығы сол айтқан жоспарларыңыз барлығы орындалсын. Егер де кәсіпқой боксқа өтетін болсаңыз, әлемдік деңгейге танылып кететін болсаңыз, өзіңіздің имиджіңізді өзгертер ме едіңіз, мысалы, шаш үлгісін қою деген сияқты? Болмаса бір ерекше стиль ұстанып кетуге? Да нет, я, в принципе, как бы свой стиль никак не создаю, то есть как есть, то есть так и хожу. Стилін, да. Енді мен мысалы сіз егер де кәсіпқой боксқа өтетін болсаңыз, егер де мен сіздің промоутеріңіз болатын болсам, мен сізге бір ерекше стиль тауып берер едім. Өйткені дәл осындай кейіпте адамдар ана жақта көп Америкада. Ну это все обсуждаем уже. Сондықтан да менде нұсқалар бар, сол бір нұсқаларға назар аударсақ, өзіңіз қалай ойлайсыз, өзіңізге ұнағанын таңдап алыңыз. Мысалы, міне, Вася. Мынадай әдемі, мынадай бір әдемі нұсқаға келтіруге болады. Біреуге ұқсап қалған сияқты. Я раньше айтайық примерно ходил. Негізі осындай болдыңыз да? Қашан? Года лет 5 назад, наверное, точно. Шашыңыз түсіп қалды ба 5 жылда кейін? Сейчас просто внутрь растут. Отсюда выходят. Е, мына жақтан шығады. Тамаша. Мынадай да стиль жарасады екен сізге. Жастау көрінеді екен, иә? Жастау көрінеді екенсіз. Иван Дорынға ұқсайсыз мына жерде. Да. Иә. Және де тағы да бір мынадай бір үлгіге назар салсаңыз. Не, первый получ, по-моему, было. Біріншісі дұрыс па? Жоқ, әлде тағы да жақсы-жақсы өзіңізді қызықтыратын стильдер бар, мен жерде мен сізге көрсетейін тағы да. Ойбай, мынау ше, мынаған не айтасыз? Сумерки. Сумерки, да, иә? Да, да. Кейіпкерге ұқсайсыз.
мына жерде бір андай болады ғой, іздеу салынады, особо опасный преступник деген сияқты мына жерде ше. Ары қарай жалғастырайық. Мынадай шаш үлгісіне я упал, синовал, тормозил головой. Нет, ЛДЖ. А? ЛДЖ. Рэпер. Рэпер ЛДЖ. А, расмейді, я ұқсайды. Шынменде, ұқсайды екен, я? Рэпер. Мен тіпті рэпер ЛДЖ-ге ұқсайды деп, мүлдем сізді ойламаппын. А оқсын тіп танымайды екен. Көңіліңізден шықты ғой. Ең соңғы образ, қайсы сонады сізге? Да, супер образ. Яғни сақалыңызды алып тастасаңыз, шашыңыз өседі ғой. Маған өзіме мына образ қатты ұнады, Василийге жарасатын осы образ. Но мне кажется, можно и с бородой рассмотреть. То есть, просто я вообще не люблю бриться. Просто мне приходится на соревнованиях. У нас по регламенту, да, надо. Яғни жарысты алып тастайсыз ғой. А, жарысты алып тастайсыз. Да, да, по регламенту. Кім біледі, не себепті? Сақалдан жабысып құлатса, білем. У нас есть свод правил, которые мы соблюдаем, и приходя на взвешивание, должен гладко выбритый. Өзінің ережелері бар екен. Сондай болу керек қой, енді мысалы, қарсылас, мысалы, сіздің шашыңыздан ұстап тартып қалуы мүмкін. Сол өзі рахат деген кезде шаш жоқ, сақал жоқ, рахат. Ыңғайлы, иә? Еще вазелином смазал, и вообще супер. Бұл яғни самооборона дейді ғой, енді өзін өзін қорғау деп білеміз. Қандай деңгейдегі боксер екеніңді осыдан ақ білдік десең, әрине қалжың. Иә, Василий, сұхбатымызды жалғастырайық. 2016 жылға көз жүгірткім келіп отыр. Рио олимпиадасын барлығымыз көрдік, жанкүйерлік танытық. Өкінішке орай төрешінің әділетсіздігінің арқасында екінші орын алдыңыз. Кейде түсіңізге кіріп, бір көңіл күйіңіз түсетін шығар. Иә, есіңізге алып дегендей. Әлі күнге дейін жылағыңыз келе ма? Да, бывает, вспоминаю. Нет. Жоқ. Я как бы редко плачу. Ну, вы знаете, тут как бы надо философски к этому вопросу подходить. То есть то, что было, оно, в принципе, закончилось. Надо просто взять и вынести для себя определенные выводы. И выявить свои ошибки и просто над ними работать, чтобы они в дальнейшем не повторились. В принципе, вот и все. Жаңа жоғарыда жылайым дедіңіз, анда-санда. Қандай сәттерде жылайсыз? Хатико киносын көргенде бақырып жылайды екен. Итке бола. Ну, вы знаете, мне когда исполнилось 30 лет, 24 февраля, я как бы стал чаще плакать. Солайма, не себепті. Жасы келді, үлкейді. Старею. Қартайғаным белгісі ғой. Уже более сентиментальный стал. Мені сіз қорқыттыңыз, сонда мен де жылайым ғой. Иә, бұйыртса, бір жылдан кейін. Жоқ, бірнеше жылдан кейін. Бірнеше жылдан кейін, 30-ке келген кезде. Бәрекелді, енді ең бастысы жанкүйерлер сізді мойындады. Сол кездегі жекпе-жекте басты сол емес пе, сіздің халқыңыздың мойындауы, сіздің жанкүйерлеріңіздің, көрермендеріңіздің мойындауы. Енді бірақ сонда да енді ішің ашиды енді. Қошеметтеріңіз Василийге. Василий, қараңызшы, негізі үшінші орын алған адам қуанады, иә? Расымен де қандай болса да жетістікке жетті, медаль алдым деп. Ал екінші орын алған адам әттеген-ай, бірге жете алмай қалдым ғой деп өкінеді. Сізде сондай болды ма? Ну, в принципе, да, чего-то действительно не хватило. И если бы, конечно, все правильно сделал, то, наверное, бы, да, взял бы первое место. Но на все, как говорится, воля Божья, то есть суждено второе место, ну, так получилось. Жарайды, Диана, қатты осы тақырыпты қозғай берме, бұл кісіге де оңай емес, көңілі босап отыр, қайта айтты. Сақалыммен көз жасын түсіртіп алды. Енді, Вася, ойды сергітіп, біраз бір әдемі тамаша ойын ойнап жіберсек, мысалы, ойын шарты оңай. Мен қазір экраннан сізге бір адамдардың эмоциясын көрсетем, тек қана бетіндегі эмоциясын. Сол адамның қай спорт түріне жататын, қай спорт түрінің шебер екенін сіз анықтауға тиіссіз. Все, давайте. Тамаша? Конечно. Дайынбыз ғой. Бәрекелді, Васяға құрмет қошеметтеріңіз. Олай болса, экранға бір сәт назар аударайық. Василий, қараңызшы, бұл қай спорт түрінің шебері болуы мүмкін? Мне кажется, это что-то тяжелое, там тяжелая атлетика, что-то такое. Ауыр атлетика, яғни бүйтіп көтеріп отыр деп ойлайсыз, иә? Бұл соңғы нұсқаңыз ба? Мой, да. Олай болса, дұрыс нұсқасына зер салайық. Дұрыс. Тамаша, бұл андай ойын ғой. Ауыр затты лақтыру. Метания ядра. Метания? Метания ядра. Ядра. Ары қарай жалғастырайық. Василий, бір сәт экранға. Василий, өте тамаша тауып жатырсыз. Мне кажется, это просто селфи.
А қыздардың утка дейді ғой. Иә, қыздардың қазіргі без спорта. Иә, ауру бұл спорт емес, бұл әрине дерт. Бұл дерт Дианада да бар, кеше байқадым. Или, ну это бег. А? Бег селс, наверное, с телефоном селфи. Неге олай деп ойлайсыз? Ну, он быстро бежит и воздух вот так. Как? Сонда, сильный ветер, да. Дұрыс нұсқасына назар аударайық. Василий мырза. Секіріп жатқан сияқты, менің ойымша. А, дұрыс. Бұл, яғни, жүгіру, иә? Тамаша. Василий мырза, құрмет қошеметтеріңіз. Әрі қарай жалғастырайық. Енді соңғысы? Нет, это, наверное, баскетбол. Баскетбол, да? Мне кажется, да. Ал енді дұрыс нұсқасына назар аударайық. Дұрыс айттыңыз, дұрыс таптыңыз. Баскетбол. Спорты. Тамаша. Василий мырза, құрмет қошеметтеріңіз. Енді бүгінгі таңда қазір сіз айтып жатырсыз, үлкен қатты қызу дайындық үстіндемін. Қазіргі жаттығуларыңыз қай қалада, қай мемлекетте болып жатыр? Ну, сейчас, я опять же повторюсь, у нас сбор закончился, и у нас он проходил в Астане. Астанада, иә? Да, в Астане. То есть у нас бывает в Алмате база есть в горах, либо в Астане, либо мы выезжаем на совместные сборы. Вот буквально в этом году мы на Украине были на совместном сборе. И бывают какие-то тоже другие страны, города. Негізі мен мына артық салмақтан құтылғым келеді да. Мен кішкене семіріп кеттім жаздың ішінде. Сонда сізбен жаттығуға барсам, мен артық салмақтан құтыла аламын ба? Да, без проблем. Только вам надо, наверное, артық салмақтан с нами в Алмату полететь в горы. Сізден құтыла алмай қалып жүрмейін ба? Ол Алматыда тұрады ол Қайрат. Мен Алматыда тұрамын. Вот, тем более, мы в горы заберем вот на три недели. И в горах он быстро мен қарсы емеспін. Егер де Қайраттың орнында әп-әдем сымбатты апарып жігіт келсе, мен қарсы. Тем более, с нашими тренерами там олар кәдімгідей все нормально будет. Василий мырза, маған қараңызшы, мен неше келе салмағым бар деп ойлайсыз? Ну, где-то, наверное, 75. Только курстейсіз? Ты костюмыңды аш, я курсет. 75 где-то. 75? 75. 75? А Диананы қанша килограмм деп ойлайсыз? Где-то 52-54. Тұра тұрыңыз, тұра тұрыңыз. Жоқ, былай істейік, Василий. Болжамдап отырғанша, нақты біліп алайықшы. Мына жерде қазір салмақ өлшейтін жігіттер алып келсін. Бірінші мен өзім өлшеп көрейін. Василий, келіңіз, қараңыз. Мына жерде. Ага. Сіз 75 дедіңіз ғой? Нет. Мен, сіз 75 кило дедіңіз, мен 83 киломын. Нет, это в одежде. А, шешін. Жоқ, онда киімдерін бәрін шешін. Деп бит тұрсаң. Без вещей будет 75. А? Дұрыс, тамаша. Енді Диана келе ғой. Алдын ала келісіп алайық. Егер де мен 70 кері болып кетсем, қиып алып тастаймыз. Ага. Ал көрейік. Диана, көрші бісімді. Екі жақ. Ойбай! Шушка! Жоқ, шучек. Я же говорю. Негізі, негізі. Ол киім, артық ауа. Диана, 74 килограмм, киім бәрін шешіп тұрсаң, 62 болы. Весі вообще жұмыс істемей қалды жерде. Весі істемей қалды. Жоқ, тұра тұрыңдар. Весі істемей қалды, қарасайшы. Они сломались, все. Бітті, болды. Қара, 51 грамм, 70 килограмм. 51 келе салмақ екен. Сіз ше, Левит? Тексерейік, әрине. Алдын ала болжамдайық. Менің ойымша Василий 83. Қазір, Василий, мен сені көтеріп көрейін. А, жоқ, 75. Ойбай, Василий шамамен 94. 75. 94. Көрейік қал. Где-то 93 еще висар. Жоқ, түші енді мен айтып отырмын ғой, 94. Дәл айттым. Дәл таптым. Дәл таптым. 93 килограмм. Былай істейік, екеуміз бәстесіп көрейік. Қазір мысалы Абант Бенттің ішінен бір екі адамды қазір салмағын өлшетіп көрейік. Мысалы мына тұрған ортадағы жігіттің салмағы, сіз келіңізші, сізді ортаға бола ма? Апарғы жігіт екен, иә, шалбарын байлап алыпты. Атыңыз кім? Влад мырза. Влад мырза, меніңше Влад мырзаның салмағы 63. Сіз қалай ойлайсыз? Где-то, наверное, 65-66. 65-66, иә? Олай болса, келіңіз. Екеуің болжап айтып жатырсыздар ғой. Иә, болжап. Мен ойымша 48. 48? Ой, бір. 64 килограмм екен. Мен 63 дедім ба? Сіз қанша дедіңіз? 65 дедіңіз, иә? 64 тоже. Қақ ортасында тұрмыз ғой онда.
Онда мен қайтадан бастайын. Мен примерно Владты 64 деп ойлап отырмын. Следующий. Қызды шақырайық. Қызды шақырайықшы, красавица. Келіңізші. Қыздың салмағы примерно қалай деп ойлайсыз? Мысалы, бұл қыздың салмағы... Где-то 52. 52, да? Менше 47. Ал меніңше... Сен құранмай тұрсың, ол сенден арық. Меніңше 64. Келіңіз, қарындас, атыңыз? Наргиз. Наргиз ханым, мен 47 дедім, сіз 52 дедіңіз. Мен 64 дедім. Келіңіз. Дәл айттым, 47. Кеше көтердім ол, подвела. Наргизді кеше көтерген болатынмын. Сіз ұтылдыңыз. Рахмет, Наргиз. Күнде көтеріп жүрген қыз ғой, ары бері. Жайғасыңыз. Василийге өте тамаша ойын болды. Василий мырзаға осы весіді сізге табыстауға рұқсат етіңіз. Я думаю, вам нужнее. Маған керек пе? Тамаша, құрмет қошеметкеніңіз. Василий, жайғасыңыз. Василий, Василий, дұрыс айттыңыз, қайратқа азу керек, күнделікті осы салмағыңды өлші, әдемі бұл, мен де қарсы емеспін. Сонымен, Василий, сіз Қостанай облысы Федоровқа ауылында дүниеге келдіңіз, сағынып, анда-санда барғыңыз келетін шығар, е? Получается, свободное время, то я всегда сразу же лечу в Қостанай, а там дальше уже в родное село. Я был где-то, наверное, последний раз месяца два назад. Жақында болды. Яғни туған туысқандарыңыз, ата-анаңыз сол Федоровка ауылында. Да, да. Бәрекелді, ары қарай жалғастырайық. Енді Федоровка деп айтып жатырмыз, туған жеріңізді тілге тиек етіп жатырмыз. Бала кезіңіздегі суретіңізді біз тауып алдық. Соны сізге көрсеткіміз келеді. Біраз ностальгия болсын. Өзіңіздің бала кезіңіздегі суретіңіз үйде бар шығар сізде? Да, вот именно в родительском доме есть. Ал біз соның бәрін тауып алдық. Нашлиды. Кеше ғана Федоровкаға біздің әріптестеріміз, тілшілеріміз барып, үйіңізді тонап десем, оны айтам. Ал енді Василий Мырзаның кішкентай кезіндегі суреттерін біз тауып алдық. Мынау Василий Левиттің кішкентай кезіндегі суреті. Апай демісің. Қандай тәп-тәтті болған. Тазик мой, но это не я. А, бұл сіз емес пе? Көрсетші қан? Бұл Василий Мистер. Құсайсыз? Сақалың жоқ екен. Я сразу бұрында радиус. Сақалың жоқ па? Олай болса, келесіге назар аударайық. Міне, дәл осы нақты біз енді шатастырып алған болу керек біз. Қателесіп кеттің ғой. Міне, Василий Левит Мырзаның кішкентай кезі. Бұл кезде Василий екіге толмаған кіп кішкентай кезі Федоровка ауылы. Шашы бар екен. Ваши агенты, по-моему, не в тот дом зашли. Қателесіп қой қайтадан. Опять не я. Василий, бұл да сіз емес па? Қайрат. Айтты, мен барайын деп. Жоқ, онда енді тағы да шатастырған шығармыз. Міне, дәл осы сурет, міне енді нақты сурет. Василий Левит Мырзаның кішкентай кезі. Я такой с детства. Тамаша. Точно. Вася, қандай кішкентай кезің? Василий, сөйтіп айтып жатырсың. Ешқандай айырмашылығы жоқ, тамаша. Бәрекелді, сізге табыс тілейміз. Осындай бір естелік суреттер сізге бір табыстауға рұқсат етіңіз. Өзіңізге естелік ретінде. Это даже мне больше нравится, чем. Тамаша, құрмет, қошеметтеріңіз. Студиямыздың қонағы Рио олимпиадасының күміс жүлдегері Василий Левит Мырза болатын. Біз енді ары қарай жалғастырайық. Дәстүр бойынша түнгі студия бағдарламасына келген қонағымызбенен біз ойын ойнаймыз. Ол үшін бауырсақпен ойнамады, Айдарға кезек бергіміз келіп отыр. Құрметті көрермен, қош келдіңіз, Василий Мырза. Жалпы енді бірден ойын шарттарын түсіндіріп, ойыннан бастап кеткіміз келіп отыр. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жерде суға толған шөлмектер. Суға толған шөлмектер. Осы шөлмектерді бастарыңыздағы келіп тұрған үлкен теннис добымен құлату керексіздер. Бір ғана ойында ерекшелік бар. Көздеріңізге биноклді керісінше киіп аласыздар. Теріс аударып келесіздер. Керісінше киген кезде кез келген көз алдындағы дүние алыс көрініп тұрады. Осы ойынның бір ерекшелігі осы болады. Міне, осыны көздеріңізге киіп алыңыздар. Кім бірінші болып осы алты шөлмекті құлатады, сол ойынның жеңімпазы атанады. Түсіндіңіз бе, Василий? Онда бірден бас жаққа келейік. Старт мына жақтан басталады.
Ал дайын болса кеттік, бастаймыз. Біреу, бірде бір, бірде бір, екіде бір, екіде бір. Қайреке динозавр ұқсап не істеймісің? Үште бір, үште екі, төртте екі, төртте екі. Қайреке қалып бара жатсыз, төртте екі. Бесте екі, алтта екі бітті. Тоқтатамыз бітті. Ой, мұнақтан жүрген. Алтыда екі. Женгіпаз әрине біздің чемпион Василий Левит. Я просто бәкен болсын. Жеңіске жеткен қонағымыз Василийге құрмет қошеметтеріңіз. Рахмет сізге, Василий. Өте тартымды ойын болды. Бізге осында жақсы көңіл күй сыйлаған әріптесім Елдос Бауырсаққа бір рахметімізді айтамыз. Рахмет, Елдос. Құрметті көрермендер, бүгінгі түнгі студия бағдарламасының қонағы Рио Олимпиадасының күміс жүлдегері Василий Левит мырза болатын. Әдеттегідей біз келген қонағымызға сый сияпатты тапсыруға рұқсат етіңіздер. Осы бүгінгі қонағымызға Мұхаммед Али «Бой века» атты кітапты сізге табыстауға рұқсат етіңіз. Осындай Мұхаммед Али сияпатты әйгілі боксер болуыңызды біз асыға күтеміз. Соған тілекшіміз. Ал біз сіздермен, құрметті көрермендер, қоштаспаймыз. Келесі кездескенше күн жақсы. Сенің жүзіңнен сезімді көрем, бақытқа толы кезімді көрем. Жараланғанда, жаным ауырғанда, сен менің дилем. Сенің көзіңнен өмірді көрем, кіршіксіз таза кезімді көрем. Тек бір өзіңнен ғана сәуле көрем, жаным көрінбеген өзгеден. Жарық бердің жанға қараңғы, емдеп алдың ескі жарамды. Мен де сенің барың боламын, бағың боламын, жаның боламын, жарың боламын. Сенімен мағыналы мәнді менің өмірің. Менімен жайланады сенің нәзік көңілің. Бірімізге біріміз тағдыр таңдаған, жандарымыз біз секілді. Сенің жаныңда шынайы мінмен жадыраймын да шынайы күле. Қымбатсың маған әлі де жұмбақсың, сендей жанды іздеген. Сенің жаныңда арманға сенем, жарық дүние жалғанға сенем. Тек бір өзіңнен ғана сәуле көрем, жаным көрінбеген өзгеден. Жарық бердің жанға қараңғы, емдеп алдың ескі жарамды. Мен де сенің барың боламын, бағың боламын, жаның боламын, жарың боламын. Сенімен мағыналы мәнді менің өмірім. Менімен жайланады сенің нәзік көңілің. Бірімізге біріміз тағдыр таңдаған, жандарымыз бір секілді. Нәзі көңілің, бірімізге біріміз тағдыр таңдаған, жандарымыз біз екі. Сенімен мағыналы мәнді менің өмірім. Менімен жайланады сенің нәзі көңілің. Бірімізге біріміз тағдыр таңдаған, жандарымыз біз екі. Darmas bezekes.